Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – программалау парадигмалары. Дәрістің мақсаты – программалау тілі түсінігін, программалау тілдерінің жүктелуін қарастыру, программалау парадигмаларына талдау жүргізу. Программалау тілдеріне тоқталатын болсақ, программалау тілі – сан, әріп, тыныс белгілері және басқа символдар жолынан немесе тобынан тұратын операторларды құрастыруға арналған кілттік сөздер мен ережелер жүйесінің жиынтығы. Бұл операторлар көмегімен адамдар компьютерге командалар жиынын хабарлай алады. Мәтінді машиналық командалар тізбегіне түрлендіру үшін компилятор деп аталатын аралық программа қажет. Транслятор – бір тілді екінші тілге аудару программасы. Оларды пайдалану, программалауды жеңілдете отырып, компьютерде есеп шығару процесін оңайлатады. Алайда, онда есеп шығару уақыты аздап көбейеді. Транслятор, интерпретатор және компилятор сияқты екі топқа бөлінеді. Компилятор бұл алгоритмдік тілдің конструкцияларын толығымен машиналық кодқа түрлендіретін программа. Есептің нәтижесін алу үшін машиналық кодты орындау керек. Интерпретатор бұл командаларды аударып, оларды бірден орындауға арналған трансляторлық программа. Мұндай транслятор жұмысының қорытындысы қажетті нәтижелерді алу болып табылады. Программалау жүйесі – программалауды автоматтандыру құралдары. Олар программалау тілінен, тілдің трансляторынан, құжаттамаларынан және де программаларды дайындау әрі орындау құралдарынан тұрады. Оқу үдерісі және программалауды практикалық жағынан меңгеру үш бөлікке бөлінеді. Алгоритмдерді құру әдістерін үйрену, программалау тілін үйрену, белгілі бір программалау жүйелерін оқу және практикалық тұрғыда меңгеру. Программалауда екі санаттағы программалаушылар бар – жүйелік және қолданбалы. Жүйелік программалаушылар – жоғарғы деңгейдегі кәсіби мамандар болып табылатын EM-нің базалық программалық құралдарын қамтамасыз етуді әзірлеушілер, яғни операциялық жүйелер, трансляторлар, сервистік құралдар және тағы басқаларды жасақтаушылар. Қолданбалы программалаушылар қызметтің белгілі бір салаларындағы есептерді шешуге арналған EM-нің программалық қамтамасыз ету құралдарын әзірлейді. Яғни ғылымда, технологияда, өндірісте, қызмет көрсету, оқыту және тағы басқа салаларға дағы есептер шешуге арналған EM-нің программалық құралдарын жасайды. Қолданбалы программалардың сапасына қойылатын талаптарда жүйелік программалардың сапасы сияқты жоғары болып табылады. Кез келген программа берілген есепті дұрыс шешіп қана қоймай, қазіргі заманғы интерфейсті жоғарғы сенімді, ыңғайлы және тағы басқа қасиеттерге ие болуы тиіс. Тек осындай программалар ғана программалық өнімдер нарығында бәсекеге қабілетті бола алады. Жоғары деңгейлі барлық тілдер үшін ортақ нәрсе, олар белгілі бір машинаның командалар жүйесіне бағытталмай, белгілі бір кластың алгоритмдерін жазуға арналған операторлар жүйесіне бағытталады. Қызметтік мақсатына қарай жоғары деңгейлі программалау тілдері мақсатты бағытталған және әмбебап деп бөлінеді. Біріншісі, яғни мақсатты бағытталған программалау тілдері белгілі бір білімдік саланың мамандандырылған есептерін шешуге арналған. Мысалы, Fortran – күрделі ғылыми және инженерлік есептер шешу тілі. Cobol – экономикалық және коммерциялық есептер шешуге арналған тіл. Lisp – жасанды интеллект есептер шешуге қолданылатын тіл. Әмбебап тілдерге C, C++, Java тілдері жатады. Сол сияқты қазіргі кездегі визуалды программалау орталары Delphi, Visual Studio және тағы басқалары. Бұл тілдер кез келген есепті шешуге мүмкіндік береді, дегенмен нақты есепті шешу күрделілігі әр тілде әртүрлі болады. Қазіргі кезде Pascal тілі қолданылмайды. Жалпы Delphi ортасы бұл Object Pascal тілінде программа жазуға арналған визуалды орта. Программалау тілдерін есептер типтеріне қарай келесідей жіктеуге болады.
есептердің типтері. Бірінші типі жасанды интеллект есептері. Бұл жерде қолданылатын тілдер Lisp, Prolog, Multilisp, Common Lisp және тағысқа тілдер. Екінші есеп типі параллель есептеулер. Бұл жерде Fun, Apple, AlphaApple, ParalphaApple, ML тағысқа тілдер қолданылады. Үшінші түрі есептеу математикасы мен физика есептері. Бұл жерде қолданылатын OCaM, PFOR, Клейпнер, Актус, Параллелькобл тағы басқа тілдер қолданылады. Келесі тип интерфейсті құру есептері. Онда Форс, Си, Си плюс плюс, ассемблер, макроассемблер және тағы басқа тілдер қолданылады. Одан кейінгі тип қабықша программа құру, жүйелерді құру есептері. Бұл жерде Форс, Си, Си плюс плюс, ассемблер, макроассемблер және тағы басқа тілдер қолданылады. Келесі типі есептердің бұл сандық сипаттағы есептер. Мұнда Алгол, Фортран, Кабол, Ада тағы басқа тілдер қолданылады. Және соңғы типі бұл құжаттарды өңдеу, көлемді мәтіндік файлдарды өңдеу, интернетте виртуалды үш өлшемді интерфейстерді ұйымдастыру, деректер қорын құру есептері. Мұнда қолданылатын тілдер HTML, Perl, TCL, TK, VRML, SQL және тағы басқа программалау тілдері. Программалау тілдерін жүктеуге мүмкіндік беретін тағы бір белгі программалау парадигмасы, немесе концепциясы. Яғни, мәліметтерді сипаттау мен оларды өңдеу моделін, сол сияқты программалау әдісінамасын анықтайтын негізгі идеялар мен тәсілдердің жиынтығы. Парадигма термині білімді ұйымдастыру тәсілін құратын теориялар, стандарттар және әдістер жиынының бірігуін, басқаша айтқанда әлемге деген жаңа көзқарасты білдіреді. Программалауда бұл термин есептеу моделін анықтау үшін, яғни ақпаратты құрылымдауда, есептеулер мен мәліметтерді ұйымдастыруда кең қолданылады. Компьютер архитектурасы мен программалау әдістемесі программалау тілдерін дамытуға әсер ететін маңызды факторлар болып табылады. Яғни, қорытып айтатын болсақ, көптеген программалау тілдері программалау концепцияларының манері болып табылады және сонымен қатар есептеу жүйесінің модельдері. Сондықтан, программалау моделін анықтай отырып, тілдің басқару құрылымдарын ұйымдастыру, деректер типтерінің жүйесі, негізгі конструкциялардың семантикасы сияқты негізгі факторлармен қатар осы модель бағытталған есептеуіш техникасының архитектурасын ескеру қажет. Программалау парадигмаларын бастапқыда императивтік программалау және процедуралық парадигма деп жіктелген. Императивтік программалау әдіснамасы есептеуіштің жай-күйінің біртіндеп өзгеруінің сипаттамасы ретіндегі программаларды құрастыру принципіне негізделген. Императивті программалау үшін бір күйден екіншісіне ауысудың толық анықтығымен бақылануы тән. Императивтік әдіснаманың дамуы болып, құрылымдық императивтік программалау әдіснамасы немесе қарапайым құрылымдық программалау, яғни процедуралық парадигма табылады. Императивті программалау командалардың орындалу реттілігін анықтау ең табиғи шешім болып табылатын өте күрделі емес логикалық құрылыммен сипатталатын есептерді шешу үшін қолайлы. Императивті программалау базасында көптеген басқарушы программалар, сандық әдістердің кең кітапханасы, параллель архитектурасы бар есептеуіш машиналарға арналған программалар әзірленеді. Fortran, Pascal, Algol, C сияқты тілдердің негізінде императивтік әдіснама жатыр. Императивті программалау бірінші кезекте тиімді және жинақты орындалатын кодталуға бағытталған. Сондықтан жүйенің күрделілігін арттыру, программаны орындаудың көп нұсқалылығын жүзеге асыру қажеттілігі туындағанда, тексерілетін жағдайлар мен функционалдық блоктар санының өсуі кезінде императивті программалау жүйені жобалауды, сүймелдеуді және модификациялауды қиындатады. Жалпы императивті программалау ол
фон Нейман принципіндегі архитектураға негізделген. Одинцовтың құрылымдық программалауды императивтік программалардың жақсы топологиясын беруден тұратын тәсіл ретінде сипаттауы бойынша, бұл мынадай бірқатар жобалық принциптерді ұстануды білдіреді. Бірінші, басқаруды сөзсіз беруден бас тарту, немесе кем дегенде пайдалану ережелерін қатаңдату. Келесі, функционалдық иерархиялық декомпозиция. Одан кейінгі принцип деректер модулінде анықталатын логикалық байланысқа және осы деректерді өңдеу рәсімдеріне сүйене отырып модульдерді әзірлеу. Келесі принцип процедуралар мен функциялардың қайтарылатын мәндері және параметрлер арқылы байланыс механизмінің модульдер арасындағы байланыс үшін пайдалану. Келесі принципі модульдерді тәуелсіз құрастыру. Одан кейінгі принципі глобальды көріну аймағы бар айнымалыларды пайдалануды шектеу. Және соңғы принцип жоғарыдан төменге принципі бойынша иерархиялық жобалау. Құрылымдық императивті программалау процедуралық парадигманы қалау негізінің маңызды бөлігі. Процедуралық тілдердің қарапайым императивті тілдерден негізгі айырмашылығы процедуралық тілдер абстрагерлеу, иерархия және модульділік сияқты жобалаудың маңызды тұжырымдамаларын іске асыру үшін жоғары деңгейлі құралдар ұсынады. Процедуралық тілдер деректер құрылымын қадамдық нақтылау және функционалдық иерархиялық декомпозиция сияқты жобалаудың жүйелі әдістерін дамытуға бағытталған. Парадигманың атауында процедуралық анықтамасын қолдану процедуралық тілдердегі процестердің абстракцияларының басымдылығын көрсетеді. Программалаудың алғашқы тілдерінде негізгі жоғары деңгейлі ұғымдар болып, ішкі программа және оның санаттары процедуралар мен функция табылғаны кездейсоқтық емес. Енді қазіргі кезде программалау парадигмасын процедуралық объектілі бағытталған және логикалық деп ажыратамыз. Бұл жердегі бұл үш парадигманың бір-бірінен айырмашылықтарын мына кесте арқылы қарауға болады. Процедуралық парадигмада программалар мен мәліметтер сипаттау қалай жүзеге асады. Программа мен мәліметтер бөлек бір-бірімен байланыспаған элементтерді береді. Объектілі бағытталған парадигмада мәліметтер мен оларды өңдеу әдістері тұстас бір объект шеңберінде инкапсуляцияланған. Логикалық парадигмада мәліметтер мен оларды өңдеу ережелері тұтас бір логикалық құрылымдық құрастыру шеңберіне біріккен. Енді программалардың орындалу айырмашылықтары қандай болады бұл жерде? Процедуралық парадигмада операторлардың тізбекті орындалуы жүзеге асады. Объектілі бағытталған парадигмада оқиғалар тізбегі және объектілердің осы оқиғаларға реакциясы, яғни жауап беруі. Логикалық парадигмада логикалық құрамды түрлендіру логикалық ережелерге сәйкес жүргізіледі. Енді бұл парадигмаларда программа бөліктерінің өзара байланысы қалай? Процедуралық парадигмада бірлесіп өңделетін деректер арқылы ғана байланыс мүмкін болады. Объектілі бағытталған парадигмада программаның жеке бөліктері бір-бірінің әдістері мен деректер элементтерін мұралауы мүмкін. Логикалық парадигмада программаны тәуелсіз жеке бөліктерге бөлу қиынға соғады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.